Әлеуметтік мекемедегі жағдайға байланысты Қарағандыға жедел түрде денсаулық сақтау министірі келді. Бірер сағат бұрын ол жергілікті атқарушы орган өкілдерімен бірге журналистердің сұрақтарына жауап берді. Брифингке денсаулық сақтау министрі Ажар Ғинаят және Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлікбаев қатысты. Аймақ басшысы қазіргі таңда қылмыстық істің қозғалғандығын мәлімдеді. Кінәлілер жауаптан қаша алмайтындығын тілге тиек етті. Соның салдарынан бір бала қайтыс болды. Осы баланың ата-аналарына шын жүрегімнен қайғырып көңіл айтамын. Бірнеше бала ауруханада жатыр, дәрігерлердің тарапынан оларға барлық медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Қазір қылмыстық іс қозғалды, қайғылы жағдайдың себептері тексерілуде, ол туралы кейінірек толық ақпарат беретін боламыз. Бұған жол берген адамдардың барлығы қатаң түрде жазаланатын болады. Медицина мамандары әділ жүрек қан тамыры қызметінің жеткіліксіздігі салдарынан ажал құшты деген медициналық қорытынды шығарған. Облыс әкімі баланың отбасына барынша көмек көрсетіледі деп уәде етті. Енді бұл жағдай бойынша жаңа қайтыс болған баланың семьясына мен тапсырмам бойынша қаланың әкімшілігінен және де Асем Айжанна өздері барып шықты отбасына көңілдерін айтты. Сондықтан сол жерде сұраған көмектері бардың, ол жағынан бәрі толығымен көмек болатын болады. Қандай көмек болады айтылмайды? Енді кешеде сұраған мәйіт тасу бойынша, одан кейін бүгінде жазып жатыр, үй тұрмысына байланысты ішіндегі жаңағы жылу мәселесі бойынша сондай бір сұрақтар көтерген, ол жағынан көмектеседі. Негізі отбасы жұмыс жасайды, анасы үйде, балалары бар, тағы да кіші балалары бар, екі балалары бар. Сондықтан жерде қол өзіміздің тарапымыздан көмек жасайтын боламыз. Журналистердің интернатқа түстен кейін шақыртылған жедел жәрдем тағы да науқас балаларды алып кетті ме, олардың саны артты ма деген сұраққа министр ханым былай деп жауап берді. Бүгінгі таңда қазір медиктер жұмыс жасап жатыр. Әртүрлі емханалардан медициналық қызметкерлердің тобы барлық сол жердегі 160 баланы тексеруде. Сол кезде басқа да бөлімдегі балдардың ішінен ішім ауырады, немесе қандай да бір шағымы бар балдарды медициналық қызметкерлер бақылау алып жатыр, өздерінің қадағалауларына алып жатыр деп айтып кетті. Шағым екі балада, басқа бөлімде, яғни группадағы бала, екеуі ешқандай да қызуы немесе құсу жоқ, ішім ауырды деген екі баланы сол стационарға әкеліп қадағалап бақылап отыр. Бана орталықта таңертең болдық. Орталықтағы бұл болған жағдай сол бір тек қуаныш атты топта. Ол топта 30 шақты бала бар екен. Сол 30 шақты баланың айтып кеттім, 12 балада осындай шағым бар. Екі бала басқа топта. Қалған балдар ешқандай шағым жоқ, біз барғанда барлығы сол бөлімде әдейі арнайы қадағалауда екен. Дәрігерлер оқшаулап, қадағалап қарап отырған. Басқа оларда қазір шағым жоқ ешқандай. Осы балдардың арасында не болғанын, олардың не жегенін, немесе қандай да бір осы топтағы балалардың қандай да бір экзогендік дейміз бір заттарға уланды ма, соны қазір. Министрдің айтуынша, қазіргі тексеріс барысында бұл ішек инфекциясы емес екендігі дәлелденген. Барлық анализдер алынбады. Ажар Ғинаят қайғылы оқиғаның орын алу себебін әзірге нақты дөп басып айта алмаймыз деп отыр. Дидар Қалқатайқызы, Данил Заславский, 5-ші арна.